Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы ежелгі Грекия өнері қандай болды? Ал енді сабағымыздың мақсаты ежелгі дүниенің мәдениетіне сипаттама беру. Бағалау критерийлері. Неліктен ежелде мифологиялық түсінік болғанын 2-3 себеппен түсіндіру. Ежелгі грек өнеріне мифологияның ықпалын 2-3 мысалмен келтіру. Бұл сабақта сендер ежелгі Грекия мифтерін түсіндіресіңдер, ежелгі Грекия өнерін сипаттайсыңдар. Ал енді балалар, мифтер не туралы баяндайды екен? Мифтер ежелгі адамдардың өмірінде маңызды рөл атқарды. Олардың қоршаған дүние туралы түсініктерін айқын көрсетті. Гректер құдайлар Олимп тауының басында тұрады деген сенімде болды. Құдайларды олар табиғат күштерін және адамдардың өмірін басқаратын тылсым күшке ие қуатты тіршілік иесі деп санаған. Алғашқы грек мифтерінде құдайлар арасындағы күрес туралы баяндалды. Кейін батырлар туралы мифтер де пайда болды. Гректер отанын жаулардан қорғаған ержүрек адамдардың іс-әрекеттерін суреттейді. Бұл тарихи оқиғалар батырлар туралы мифтердің негізі болды. Мифтерде шындық пен қиял байланысып жатады. Батырлар ғажайып күшке ие, ақылды және аса мейірімді тұлғалар ретінде сипатталды. Ежелгі грек өнерінің туындылары негізінен осы мифтердегі кейіпкерлерді бейнелейді. Зевс мүсіні. Зевс мүсіні әлемнің 7 кереметінің бірі. Мүсін Олимпия қаласындағы ғибадатхананың ішінде орналасқан. Мүсінді біздің заманымызға дейін 5 ғасырда ежелгі дәуірдің ұлы шебері Фидий жасаған. Мүсіннің биіктігі 17 метр. Мүсіннің материалы ретінде алтын, піл сүйегі мен асыл тастар қолданылған. Бұл ескерткіш соғыс жылдарында қиратылған және бүгінге дейін сақталмаған. Ежелгі дәуірдің ұлы ескерткіші Парфенон. Ежелгі Грекияның әйгілі ғибадатханасы. Ол Аркопольде, Афинаның орталығында, берік қамалмен қоршалған бөлігінде орналасқан. Бұл ғибадатхана біздің заманымызға дейін 5 ғасырда Афины құдайының құрметіне салынған. Ежелгі гректер өмірінде театр маңызды орын алады. Театр сөзі грек тілінен аударғанда көрініс деген мағынаны білдіреді. Онда актерлер көрініс қойған. Ежелгі грек театрында барлық рөлді ер адамдар ғана орындаған. Актерлер бетперде киіп өнерлерін ортаға салған. Көріністер таңнан кешке дейін өткен. Алғашқы театрлық көріністер шарап жасау және ойын-сауық құдайы Диониске арналған. Театрлық туындыларда полистің маңызды мәселелері де өз көрінісін тапты. Біздің заманымызға дейін 1-ші мыңжылдықта ежелгі Грекияда қызыл және қара түсті әшекейлі сауыт жазуы пайда болды. Бұл керамика бұйымдарына салынған ерекше жазу әдістер болатын. Ал енді балалар, тапсырма. Өздерің басты кейіпкер болғысы келетін бір аңызды таңдап, сол аңыздың жаңа нұсқасын жасаңдар. Төменде көрсетілген мифтік кейіпкерлерін таңдай аласыздар. Зевс – Олимптың бас құдайы, Афродита – махаббат құдайы, Аполлон – музыка құдайы, Посейдон – теңіз құдайы, Дионис – шарап құдайы, Аид – жер асты патшалығының өлімнің құдайы, Афина – соғыс, қолөнер құдайы. Рефлексия. Бүгінгі сабақта не білдік, не үйрендік, не түсініксіз болды және де нені әлі үйренуіміз қажет? Осы сұрақтарға жауап берсеңіздер.
Осымен балалар, біздің сабағымыз аяқталды. Көріскенше сау болыңыздар.